Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде арқа ақпарат. Сіздермен бірге мен Айдос Қызыринов және Светлана Бокова. Жыл басынан бері 4 теңгелі бюджеттің түсімі бойынша жоспар 112% орындалды. Жергілікті бюджет түсімінің 9 айдағы қорытындысын шығарған облыс әкімінің орынбасары Ерлан Спанов осылай деп мәлімдеді. Баяндамашының сөзінше, дегенмен кейбір ауылдарда да салық түсімі айыппұлдар өндіріп алу шаралары жолға қойылмаған. Соның салдарынан көрсеткіштер төмен.